Арма телекөрермен, эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Тоқтар Ғалым және сурдо аудармашы Аида Оразымбетова. Бүгінгі хабарымыздың басты тақырыптары. Маслодел жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 90 айында жаңа желіні іске қоспақ. Оның қуаттылығы 32 мың тонна. 8 жаңа өнім түрі нарыққа шығады. Өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов зауытта болып атқарылған жұмыстарды бақылады. Жерлестеріміз үшін жағымды жаңалық. Облысымыздағы бірқатар білім беру және мәдениет ұйымдарына ұлы тұлғалардың есімдері берілді. Мысалы, өнер колледжі музыкалық эстетикалық бейіндегі дарынды балаларға мамандандырылған мектеп-интернат кешеніне Ермек Серкебаевтың аты берілді. Елімізде үй құстарының өлімі толығымен тоқтады. Орталық коммуникация алаңында өткен брифингте мамандар қырылған үй құстар үшін өтемақының төленіп жатқанын жеткізді. Осы және өзге де ақпараттар жайлы президент премьер-министр Асқар Маминді қабылдады. Елдегі эпидахуалды қатаң бақылаудан деттен экономикаға тигізер зардабымен күресті жетілдіруді тапсырды. Ал үкімет басшысы елдің әлеуметтік экономикалық даму жөнінде есеп беріп, бірқатар салада оң нәтиже бар екенін айтты. Мәселен, өңдеу өнеркәсібі 3,3%-ға, құрылыс 10,5%-ға өскен. Пайдалануға берілген үйлер 9%-ға, ауыл шаруашылығы өнімі 5%-ға артқан. Ал қыркүйекте көптеген қызмет көрсету саласы қалпына келіп, шағын және орта бизнес қайта жанданған. Жаңа жұмыс орындары ашылып, сауда-саттық пен байланыс көбейген. Кездесуде премьер-министр 11-12 қазан Абу-Даби қаласына жасаған жұмыс сапарының қорытындысында айтты. Қасым-Жомарт Тоқаевтың қаңтарда Біріккен Араб Әмірліктеріне жасаған ресми сапары кезінде қол жеткізген уағдаластықтардың нақты жүзеге асырылып жатқанын жеткізді. Мәселен, екі елдің үкіметі инвестициялық ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойып, құны 6,1 миллиард доллар болатын 21 жобаны жүзеге асыруды көздеп отыр. Ел экономикасы қалпына келе бастады. Жыл басынан бері 8 триллион теңгеден аса инвестиция тартылған. Бүгін үкімет басшысы пандемия салдарынан ақсап тұрған нақты салалардың қазіргі ахуалын сұрады. Үкімет мүшелерінің айтуынша, коронавирус пандемиясы бюджетті нақтылауға едәуір өзгеріс енгізген. Коронавирус қыспаққа алғанда ең алдымен қызмет көрсету саласына қиын соқты. Жұрттың басым бөлігі жұмыс істейтіндіктен жағдайдың күрделенгені рас. Бірақ қыркүйектен бастап бұл сектордың беті бері қарап, белсенді түрде қайта жандана бастады. Ахуал оңалып келеді. Тамызбен салыстырсақ, сауда саттық 2,7%-ға, байланыс 1,3%-ға, көлік және қойма қызметі 1,2%-ға өсті. Демек, шағын орта бизнестің әлденуіне үлкен сеп. Тиісінше тұрғындардың тұрмысы да жақсаруда. Жалақы алушылардың үлесі қалпына келуде, мемлекеттік жәрдемақы алушылардың үлесі төмендеуде және де респонденттердің ірі сатып алуларға дайындығы артуда. Азық-түлік тауарлары бағасының жылдық өсуі ағымдағы жылғы тамызда 10,9%-ден 10,8%-ге дейін аздап баяулады. Өзге салаларда да өсім бар. Фармацевтика, металл бұйымдарын шығару, машина жасау тіпті үнемі жәрдемге жүгінетін жеңіл өнеркәсіптегі көрсеткіште көтерілді. Түйіндесек, өңдеу өнеркәсібі 3,3%-ға өскен, ал құрылыс саласы қарқынын жойған жоқ. Тұрғын үй көлемі 9,6 миллион шаршы метрге ұлғайды. Ауыл шаруашылығында 5% тұрақты өсу қамтамасыз етілді. Көрсеткіштердің орнықты өсу қарқыны жалпы экономиканың қалыпқа келген белгісі болып табылады. Жалпы пандемия мен жаһандық экономикалық дағдарыстың елеулі әсеріне қарамастан, Қазақстан экономикасының көрсеткіштердің біртіндеп өскені байқалады. 9 айда 8,3 триллион теңге инвестиция тартылды. 13 өңірдің ішінде негізгі капиталға әсіресе Түркістан облысы мен Шымкент қаласы қаржыны молырақ құйған. Ал Қызылорда, Атырау, Батыс Қазақстан және Қарағанды өңірлері артта қалды. Өйткені мұнай-газ өндірісі төмендеді. Бүгінде 4,2 миллиард теңге бюджет қаражаты әлі игерілмеген. Мұның сыртында үкімет резервінен бөлінген 236 миллиард теңгенің жартысынан астамы тиісті мақсатқа жұмсалмай тұр. 3 айда игеріп үлгеру тапсырылды. Коронавируспен күреске қосымша 238 миллиард теңгеден астам қаржы бөлініп отыр. Енді оның жұмсалу бағытын парламент бекітуі тиіс. Ал үкіметтің жоспарында карантин шараларын іске асыратын медицина қызметкерлеріне 143,4 миллиард теңге қаралған. Сондай-ақ COVID-19 инфекциясымен күресіп жүрген дәрігерлерге 83,2 миллиард теңге беру көзделген. Эпидемияға қарсы іс-қимылда алғы шептен табылатын ішкі істер органдарына да сыйақы берілуі мүмкін. Оның көлемі 11,5
миллионнан 7 миллиард теңге. Бұған дейін дағдарыста еңсеріп экономиканы тұрақтандыру үшін бюджет шығыстары 1,4 триллион теңгеге ұлғайтылған еді. Хабарым жалғастырамыз. Өңірде екі бірдей сүт өңдеу зауыты жаңарту жұмыстарын қолға алды. Оның бірі еліміздің 21 қаласында филиалы бар Масладел жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Инвестиция 4,8 миллиард теңгені құрап отыр. Серіктестік жаңа қондырғылар мен желілер орнатуда. Бұл жылына 120 мың тоннаға дейін өнім алуға мүмкіндік бермек. Сонымен қатар қосымша 85 жұмыс орны ашылмақ. Өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов зауытта болып атқарылған жұмыстарды бақылады. Масладел жауапкершілігі шектеулі серіктестігі елімізде сүт өндеуден қуаттылығы жағынан екінші орында тұрған кәсіпорын. Бүгінгі күні серіктестік ультрапастерленген өнделген сұйық сүт, қаймақ, май, айран, сүзбе секілді жылына 84 мыңнан астам түрлі сүт өнімін шығарады. Жылдың аяғына дейін компания өзінің қуаттылығын 2 есеге арттыруды жоспарлап отыр. Қазіргі таңда 260 тонна сүт қабылдаса, келер жылы шығарылатын өнімді 520 тоннаға дейін жеткізбек. Ол үшін заманауи қондырғылар әкелініп орнатылуда. Солардың бірі сүт құю желілері. Оборудование современное. Барлық қондырғылар талапқа сай автоматтандырылған. Оны дұрыс пайдалану үшін кәсіпорын жас мамандарды оқытып үйретеді. Қазіргі кезде біз 1 және 2 литрлік сүтті құю бойынша қосымша желілер орнатудамыз. Жалпы заманауи техниканың көмегімен біз шығарған өнімнің сапасы жоғары деңгейде болмақ. Құрамында адам ағзасына қажет дәрумендердің сақталуына сеп болады. Жалпы 9 айдың қорытындысы бойынша өңірде 497 мың тонна сүт өндірілді. Жылдың соңына дейін бұл көрсеткішті 600 мың тоннаға дейін жеткізу жоспарланып отыр. Өткен жылмен салыстырғанда өсім 10%-ті құраған. Сонымен қатар жаңа фермалар салу есебінен өндірісті ұлғайту жалғаспақ. Биыл облыс аумағында 12 сүт фермасының құрылысы жүріп жатыр. Осының арқасында сүт өндірісі 30 мың тоннаға дейін өспек. Жыл сайын сүттің көлемі өседі, өсетін болады. Неден? Ең біріншіден салынып атқан облыста заманауи фермалардың көлемінен. Бүгінгі күні облыста 12 заманауи ферма салынуда. Олардың қуаттылығы 30 мың тонна. Сүт көп болатын болғасын, әрине біздің негізгі сүт қайта өндіретін заводтардың модернизациялары қамтамасыз етілу керек. Өйткені ескі оборудованияда олар көп қайтадан өндіре алмайды. Масладел атты заводында 4-8 миллиард теңгеге инвестиция тартылды. Модернизацияға қуаттылығы 88 мыңнан 120 мың тоннаға дейін жететін болады. Облыс өзін ірімшікпен 31%-ке қамтамасыз еткен. Жылдық сұраныс 1700 тоннаны құрайды. Бұл тапшылық Молочный союз зауытында жақын уақытта қосылатын желінің арқасында жойылмақ. Оның арқасында жылына 2500 тонна ірімшік шығарылмақшы. Осылайша өңір нарығы ірімшікпен 100%-ке қамтамасыз етіледі. Майгүл Сейілбек, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі. Ал бүгін орталық коммуникациялар алаңында онлайн өткен баспасөз мәслихатында тағы да құс тұмауының салдары мен шығыны жайында айтылды. Спикерлердің айтуынша, құс фабрикаларындағы құс өлімі тек солтүстік Қазақстан облысында ғана тіркелген. Қырылған үй құсына өтемақы төлене бастады. Мамандар брифингте құстардың өлімі толығымен тоқтаған атап өтті. Карантин республикамыздың 7 облысына енгізілді. Еліміздің 3261 елді мекенінде 2 миллион 800 құсқа вакцина егілді. Жалпы жағдай Қазақстан Республикасының 7 облысының 78 елді мекенінде карантин енгізілді. Бескөл және агроинтерпетиция құс өсіруші кәсіпорындарда құс арасындағы шығындар тоқталды. Жалпы екі құс фермасында барлығы 361 мың құс шығынға ұшыраса, жеке аулада 45 мың құс шығын болды. Өлген құс үшін өтемақы мөлшері әртүрлі. Оны облыстық әкімдіктер жанындағы арнайы комиссия қабылдайды. Орташа баға 800-ден 1200 теңгеге дейін. Бүгінгі күні 15 мыңнан астам құс басына дайындалған құжаттар келіп түсті. Оларға 75 миллионнан артық төлем ақылар аударылды. Такой большой ущерб на бройлерное производство у нас нету. Жалпы көп шығын болған жоқ. Бройлер құстарында құс тұмау тіркелген жоқ. Көбіне жұмыртқа табатын құстарда тіркелді. Баспасөз мәслихаты барысында ақша алу үшін құс фабрикалары құс шығынынан пайда көре ме деген сұрақтарды қойылып жатты. Создана комиссия
в областных, в районах. Областық аудандық әкімдіктер жанынан арнайы комиссия құрылды. Құстымау салдарынан шығын болғаны жайында хабарланып, тіркелмесе, онда қаржылай көмек көрсетілмейді. Құс фабрикаларындағы құс өлімі ресми түрде тек солтүстік Қазақстан облысында ғана тіркелген. Аяулым Жолмұханова, Елена Горбин, жаңалықтар қызметі. Биыл облыста ауыл ел бесігі республикалық бағдарламасы аясында 32 жоба қолға алынды. Оның 4-еуі осы күнге дейін сәтті аяқталса, қалғаны жұмыс барысында. Нәтижесінде 73 мың адамның жағдайы жақсармақшы. Облыста 635 елді мекен бар. Соның жартысы әлеуеті жоғары ауылдардың қатарында. Бұл елді мекендердің әлеуметтік экономикалық жағдайы 4 блок бойынша анықталды. Олардың экономикалық бала туу көрсеткіштері, инфрақұрылымды және геокеңістік көрсеткіштері негізге алынды. Согласно данным критериям, сумма баллов. Осы өлшем шарттарға сәйкес әлеуеті жоғары ауылдар 55 ұпай жинауы тиіс. 50 балдан төмен жинаған ауылдар даму әлеуеті орташа және төмен елді мекен қатарына кіреді. 2019 жылы мемлекеттік бағдарлама 26 мың адамды қамтитын 3 елді мекенде Саумалкөл, Бескөл және Талшықта жүзеге асырылды. Мәселен, Айыртау ауданының орталығы Саумалкөлде 3 мектеп пен аурухана жөнделді. Начисто реконструкция двухэтажного здания под школу искусств. Екі қабатты ғимарат өнер мектебі ретінде қайта құрылды, және дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы басталды. Бескөл ауылында 1 шақырымнан астам жылу желісі тартылды. Талшық ауылында дене шынықтыру сауықтыру кешені салынды. 2021 жылы ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында облыстың 12 елді мекенде ауқымды жұмыстарды атқарылу жоспарланған. Ол үшін алдын ала қаражат бөлінген. Осы жоба қорытындысы бойынша 32 мың тұрғынның өмір сүру сапасы жақсармақ. Әгерім Султанова, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі. Солтүстік Қазақстандық ғалымдар ақбас тұқымды ірі қараның екі түрін шығарды. Бүгінде жергілікті селекционерлер өз жетістіктерін патенттеп үлгерді. Малдың бұл түрлері шетелдік қара мал сияқты аз уақыттың ішінде салмақ қосып, жаңа ортаға тез бейімделеді екен. Тақырыпты әріптесім Аманжол Нұртайзин жалғастырады. Ақбас тұқымды ірі қара қазақтың сиырын ағылшындық Герефорд бұқамен будандастыру арқылы шығарылды. Өткен ғасырдың 50-ші жылдары пайда болған бұл тұқымды негізінен еті үшін өсіреді. Әрине, бұл жануардың әлеуеті зор. Дейтұрғанмен селекциялық тұқымды ғылыми тұрғыда дамыту қажет еді. Нәтижесінде солтүстік қазақстандық ғалымдардың 10 жылдық еңбектері зая кетпей, мұқыл типті ірі қараның екі түрі өсіріліп шығарылды. Две заводские линии казахского белоголовского это. Біз ақбас сиырдың екі түрін шығардық. Олар ақбас бай және маршал. Біріншісі тәулігіне 1000 грамм ет қосып ерекшеленсе, маршалдың дене бітімі қарапайым ақбас тұқымынан өзгеше. Сыртқы пішіні төрт бұрышты келіп, аяқтары бір-бірінен алшақ тұрады. Селекциялық жұмыстың нәтижесінде ақбас тұқым ірленді. Бұл қарамал тұқымы жаңартылып деуге болады. Солтүстік қазақстандық ғалымдар тың жетістіктерін патенттеді. Әрине, мал шаруашылығындағы бұл жаңалық материалдық пайда әкелмесе де, бүгінде ақбас, бай және маршал түрлері өңірімізде шығарылған деген атауға ие. Патент удостоверяет исключительное право патента обладателя на использование. Өсімдіктердің жаңа сұрыптары мен малдың жаңа тұқымдарын шығарған азаматтар патент алуға құқылы. Бұл құжат берілгеннен кейін селекциялық жетістікке жеткен тұлғаның жаңашылдығы қорғалады. Патент ол ғалымның куәлігі. Жалпы ауыл шаруашылығын ғылыми зерттеу институты 1962 жылдан бері 50-ден астам жетістігін патенттеді. Оның 5-еуі ірі қараны өсіру бағытында екен. Аманжол Ортазин, Юрий Сқақов, жаңалықтар қызметі. Қызылжарлықтар үшін жағымды жаңалық. Облысымыздағы бірқатар білім беру және мәдениет ұйымдарына ұлы тұлғалардың есімдері берілді. Енді өңірдегі өнер колледжі музыкалық эстетикалық бейіндегі дарынды балаларға мамандандырылған мектеп-интернат кешені Ермек Серкебаевтың облыстық филармония ақан серінің атымен аталады. Сонымен қатар нөмірі 4-ші Булаев орта мектебіне Мағжан Жұмабаевтың Жамбыл ауданындағы Преснов жалпы орта білім беру ұйымына жерлесіміз Қожаберген Жыраудың есімі берілді. Бұл ұсыныстар облыстық аномастика комиссиясында қаралды, облыстық маслихатта қаралып, қолдау тауып, республикалық аномастика комиссиясы тарапынан да қолдау тапты. Қазіргі таңда Петропавл қаласындағы қазақ мектеп гимназиясына ұлы Абайдың есімін беру бойынша жұмыстар жүргізілуде. Айта кетейік, білім беру және мәдениет ұйымдарына ұлы тұлғалардың есімін беру туралы өтінім 2018-2019 жылдары аталмыш мекемелердің ұжымымен аномастика қарауына ұсынылған екен. Сол уақыттан бері көптеген комиссияның талқысына түскен ұсыныс биыл қолдау тапты.
Петропавлда қоғамдық көлік 21 бағыт бойынша жүреді. Оның 11-і автобус болса, қалған 10-ы шағын автобус. Қыркүйек айында 4-ті бағытындағы қоғамдық көлік өз жұмысын тоқтатқан. Енді 4М және 19М автобустары да бағыттан алынбақ. Олардың жұмысын тоқтатуына себеп не? Тақырыпты әріптесім тарқатады. 19М автобусы Сапаржай Заречный кенті бағытымен жүреді. Тасмалдаушының қарабағында 10 көлік бар. Алайда оның 8-ні жүргізуші табылмай отырғандықтан осы уақытқа дейін өз жұмысын екеуі ғана іске асырған. Сол себепті кірісінен шығыны көп қоғамдық көліктің бұл бағытын мүлдем жабуға шешім қабылданған. Сейчас же у нас проводится оптимизация, мы прорабатываем. Қазіргі таңда бізде оңтайландыру жүргізіліп жатыр. Сол себепті 20-ші шағын ауданның соңғы аялдамасына дейін жүретін автобустарды Заречный кентіне дейін ұзартуды жоспарлап отырмыз. Тұрғындар керек жерлеріне қиындықсыз жете алады. Біздің мақсатымыз тиімсіз бағыттарды алып тастау. Сапаржай және Жұмысшы кенті бағытында жүретін 4М қоғамдық көлігі де қысқартылмақ. Оған автобустардың ескіруі себеп. Кеше ғана әлеуметтік желіде аялдамалардың бірінде тоқтап тұрған 4М көлігінің асты тұтанған бейне жазба қызу талқыға түскен еді. Бұндай жағдай бірнеше рет қайталанған. Мамандардың сөзінше тасымалдаушылар автобустарға техникалық қызмет көрсетіп ауыстыруды қажет ететін бөлшектерді сатып ала алмайды. Оған қаржылары жоқ. Возгорание произошло, будем говорить, предвидено. Автобуста күтпеген жерден өрт шықты. Көліктер жұмыс күні басталмай тұрып, бақылаудан және тексеруден өтеді. Оларға айына екі рет техникалық қызмет көрсетіліп тұрады. Соған қарамастан, бұл бағытта жүретін 4 техника өз жұмысын тоқтатпақ. Және ең басты мәселе жүргізушілердің жетіспеушілігі. Көбі COVID-19 індеті кезінде жұмыссыз қалғандықтан тұрғындарды тасымалдауға қорқады. Жалпы ескірген көліктерді жаңа әрі жайлы автобустарға ауыстыру жоспарланып отыр. Олар қазіргі қоғамдық көлік паркінің 56% алмастырады. Одна модель автобуса порядка 39 миллионов. Ұзындығы 8,5 метрді құрайтын автобустың бағасы шамамен 39 миллион теңге болса, 10,5 метрді құрайтын 44 миллион теңге. Бұл көліктерді Қостанай қаласындағы Сарыарқа зауыты жасап шығарады. Біздің қалада олар бірнеше рет тестілеуден өте сәтті өтті. Сол себепті жылдың аяғына дейін 100-ге жуық осындай автобус әкелу жоспарда бар. Айта кету керек, жаңа автобустар дизель отынымен жүреді және қыс мезгілінде жылы, ал жазда салқын әрі жайлы болмақ. Сондай-ақ 90-ның бірінен бастап қоғамдық көліктерді электронды билеттеу жүйесі іске қосылады. Электрондық тарифтің бағасы ересектер үшін 80 және балалар үшін 40 теңге болса, қолма-қол 130 теңгені құрамақ. Аяулым Жолмұқанова, Майгүл Сейілбек, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі. Петропавлда жолды белгіленбеген жерден кесіп өтпек болған келіншекті машина қағып кетті. Жол-көлік оқиғасы 12 қазан күні сағат 21:30-да болған. 30 жастағы петропавлдық жұмысшы кентіндегі караван және Клара Цеткин көшесін белгіленбеген жерден өтпек болады. Дәл сол уақытта жаяу жүргіншіні көрмей қалған 54 жастағы автокөлігінің жүргізушісі оны қағып кеткен. Оқиға орнына жедел жәрдем, полиция қызметкерлері жетіп келіншекке дереу көмек көрсетті. Зардап шегуші түрлі жарақаттармен облыстық ауруханаға жатқызылды. Жол көлік оқиғасы факты бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 2-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Оның шеңберіне қажетті сараптамалар тағайындалды. Куәландырушы жүргізуші мас күйінде болмаған екенін көрсетті. Жыл басынан Петропавл қаласы бойынша 68 жол көлік оқиғасы тіркелген. Оның 25-і жаяу жүргіншілердің қатысуымен болса, 10 оқиғада қала тұрғындары кінәлі деп танылды. Айта кеткен жөн, жаяу жүргіншіге жол жүрісі қағидаларын бұзу фактісі бойынша 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Ал оқиға қайталанатын болса, 10 айлық есептік көрсеткішке дейін жаза қарастырылған. Облыста заңсыз аң аулау тыйылмай тұр. Мәселен, жақында ғана өңір тұрғындары 2 Сібір елігін атқан. Бірінші факті Мамлют ауданында анықталды. Аудандық полиция бөліміне Новай ауылының маңында ерікті заңсыз аулау фактісі туралы хабарлама келіп түскен. Оқиға орнына құзырлы органдар мен полиция мамандары лезде жетті. Ол жерден Audi 100 автокөлігін тоқтатып, салоннан тіркелмеген 2 ұңғылы 12 калибрлі .28 аңшы мылтығын және бірнеше метр жерден атылған Сібір елігі табылды. Тағы бір заңсыз аң аулау дерегі Шалақын ауданында анықталды. Жануарлар әлемінің аумақтық инспекциясы қызметкерлеріне Алқа Ағаш ауылынан шамамен 8 километр жерде Сібір елігі атылғаны туралы хабарлама түседі. Оқиға орнына полиция қызметкерлері барып, еліктің еті 12 калибрлі 2 гильза, сондай-ақ ВАЗ-2106 автокөлігін тапқан. Қазіргі уақытта атылған елік еттері сараптамаға жіберілді. Жыл басынан облыста осындай заңсыз аңшылық бойынша 17 қылмыстық іс қозғалған.
В ходе рейдового мероприятия күзгі аңшылық маусымының басталуына байланысты экологиялық қылмыстар мен құқық бұзушылықтардың алдын алу және анықтау бойынша рейдтер жүргізілуде. Мониторинг барысында 11 қазан күні облыстың екі ауданында заңсыз сібір елігін атқан тұрғындар ұсталды. Аталған факты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі 337 бабы 1 бөлігі заңсыз аңшылық бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіліміне енгізілді. 12 қазан сағат 18:24-те 101 нөміріне Солнечный кентінде өрт шықты деген қоңырау келіп түсті. Оқиға орнына жеткен өрт сөндірушілер жалпы ауданы 3 гектар құрғақ шөптің қамыс пен бұталардың жанып жатқанын анықтады. Тілсіз жаумен күреске 3 техника және өрт сөндіру бөлімінің жеке құрамынан 9 адам тартылды. Қызыл жалын 23:30-да толық сөндірілді. Солтүстік Қазақстан облысы Қызылжар ауданында Кондратов тәжірибе көрсететін тәлімбағы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі орналасқан. Бір ғасырдан астам тарих бар тәлімбақтың аумағы 320 гектарды алып жатыр. Табиғат жанашырлары қазіргі уақытта тұқымды себу және 2 жылдық жасыл желектерді бөліп отырғызусында жұмыстарды жүргізуде. Әріптесім Нұрбол Балғабеков жалғастырады. Кондратов тәжірибе көрсететін тәлімбағы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 1898 жылы ашылған. Ол Қазақстандағы ең ірі тәлімбақтардың бірі. Аумағы 120 гектарды құрайды. Онда қайын, қарағай, алма ағашы, татар үйеңкісі мен шырша сияқты ағаштарының 40-тан астам түрі өсіріледі. Биыл біз тәлімбақта халықтың сұранысына ие болып отқан әртүрлі өсімдіктердің 15 шақты өсімдіктердің тұқымдары жиналып себіліп, біздің көктемгі тұқым егу кезінде 1,5 гектарға тұқым себілді. Сонымен қатар біз өткен аптада және де ағаштардың тұқымдарын жинап, өңдеп, кептіріп, дайындау арқылы өткен аптада және 2 гектар жерге 15-тен аса ағаштардың түрлерін септік. Сонымен қатар тәлімбақта терек, тал сияқты көшеттер қалемше арқылы көбейтіледі екен. Оны да белгілі бір талапқа сай отырғызу қажет. Өйтпеген жағдайда жасыл желек солып қалуы әбден мүмкін дейді мамандар. Міне барлық жұмыстар техниканың көмегімен жүргізіледі. Бұл көп уақытты алмайды. Дәл қазір мұнда татар үйеңкісі ағашы отырғызылып жатыр. Надежда Кушнирова тәлімбақтың бас агрономы. Ол мұнда 40 жылға жуық еңбек етіп келеді. Расстояние между ними соблюдаем метр. Біз көшетті отырғызған кезде міндетті түрде ара қашықтықты сақтаймыз. 2 жылдан кейін татар үйеңкісі өсіп жетіледі. Содан кейін біз оларды қайта қазып алып басқа жерге егеміз. Барлық процестен өткеннен кейін ғана оны сатуға болады. Немесе орманды көбейту мақсатында отырғызуға болады. Қазіргі таңда мұнда 20-дан астам адам жұмыс істеп жатыр. Тәлімбақ аналық, тікпе, сеппе сынды 3 бөлімнен тұрады. Мамандардың айтуынша күз мезгілінде 3 гектар жерге тұқым себіліп, 10,000 көшет қазып алынып басқа жерге отырғызылады. Сәтін салса барлық жұмыстар 10-15 күннің ішінде тәмамдалады. Сонымен қатар мұнда өсірілген көшеттердің біразы Петропавл көшелеріне көрік беріп тұр. Нұрбол Балғабеков, Самат Есенғалиев, жаңалықтар қызметі. Бүгінгі айтар хабарымыз осы. Алда орай болжама, аман сау болыңыздар.